мемлекет басшысы еуропалық қайта құру және даму банкінің президенті одиль рено бассомен де кездесті әңгімелесу барысында тұрғын коммуналдық секторы шағын және орта бизнес қаржы энергетика медицина ауыл шаруашылығы көлік инфрақұрылымы және ақпараттық технология сияқты экономиканың түрлі салаларында бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мүмкіндіктері талқыланды қасым жомарт тоқаев еуропалық қайта құру және даму банкінің қазақстан экономикасын өркендетуге қосқан үлесін жоғары бағалады банк таяу жылдары жасыл экономика талаптарын орындау аясында елімізге 2 миллиард евро құюды жоспарлап отыр ал биыл еліміздегі 22 жобаны жүзеге асыруға 650 миллион доллар бөледі қасым жомарт тоқаев пен одиль рено бассо жаһандық экономиканың дамуына қатысты өзекті мәселелер жөнінде де пікір